Top Stars for Kazakhstan. Grade 3 Workbook. Page 70, 71, 72, 73. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін біз 70, 71, 72, 73 беттердің тапсырмаларын орындайтын боламыз. Lesson 1 Health. Let's start. Body parts. Exercise 1 Look and write. Денсаулық тақырыбы дене мүшелері. Бірінші атауды қарап жазамыз. Біріншісі eyes, көз. Екіншісі ears, құлақ. Үшіншісі nose, мұрын. Төртінші тіс, teeth. Бесіншісі ауыз, mouth. Exercise 2 Read, look and circle. Екінші атауды оқимыз, қараймыз, дұрыс жауабын белгілейміз. First, бірінші, have you got 3 eyes? Сенде 3 көз бар ма? No, I haven't. Менде 3 көз жоқ дейді. The second, have you got 2 ears? No, I haven't. Ода бір көзі бар, я, 2 көзі жоқ. The third, have you got teeth? Сенде тістерің бар ма? Yes, I have. Я бар. The fourth, have you got feet? Сенің аяқтарың бар ма? No, I haven't. Жоқ. The next one, келесі бет, exercise 3, look, read and write. Үшінші жаттығуда қараймыз, оқимыз және жазамыз. The first, біріншісінде суретке қараймыз, я? Has he got blue eyes? Оның көзі көк па? Yes, he has. Yeah. The second, has she got 4 teeth? No, she hasn't. Has he got big feet? Аяқтары үлкен ба? No, he hasn't. The fourth, has it got a big mouth? Yes, it has. Аузы үлкен ба? Я, үлкен. The next one, келесі бет. Lesson 2, best friends, healthy food. Exercise 1, look and write. Пайдалы тамақтар тақырыбы бірінші атауды оқып жазамыз. Біріншісі жұмыртқа, egg. Second one, күріш, rice. Soup, сорпа. Salad, төртіншісі. The fifth, бесіншісі meat. The sixth, chicken. The seventh, fish. Осыларды жазып шығатын боламыз. Exercise 2, read, look and circle. Екінші жаттығуда оқимыз, қараймыз, дұрыс жауабын белгілейміз. First, do you eat salad every day? Yes, we do. Сендер салатты күнде жейсіңдер ме? Yeah. The second, do they play volleyball every day? Yes, they do. Олар күнде волейбол ойнайды ма? Yeah, ойнайды. The third, do you eat chicken and rice on Sundays? No, we don't. Жоқ, ол күнде күріш пен тауықтың етін жемейді екен. The fourth, do we play football every day? No, you don't. Олар футбол күнде ойнайды ма? Жоқ, олар күнде ойнамайды. Exercise 3, listen and a number. Үшінші жаттығуға таңдауымды таңдап, санмен белгілейміз. C1. They get up at 9 o'clock. A. They have breakfast. Олар сағат 9-да таңертең тұрады. Таңғы астарын ішеді. B. Мектепке барады. They go to school and have dinner. D. After school they play football. Мектепте түскі астарын ішіп, сосын футбол ойнайды. Exercise 4, read and answer about yourself. Төртінші жаттығуда оқып, өздерің туралы сұрақтарға жауап бересіңдер. Yes, we do. No, we don't. Деп. The first, do you and your friends play football every day? Сен достарымен күнде футбол ойнайсың ба? Yes, we do. Күнде ойнайтын болсаңыздар, yes, we do деп жауап береміз. The second, do you and your friends play basketball every day?
Сіз достарыңызбен баскетбол күнде ойнайсыздар ма? No, we don't. Біз күнде ойнамаймыз. The third, do you and your friends and fish on Saturday? Сенбі күндері достарыңмен балық жейсің ба? Yes, we do. Иә, жеймін. The fourth, do you and your friends eat salad every day? Достарымен күнде салат жейсің ба? No, we don't. Жоқ, достарымен күнде салат жемеймін. Ал оқушылар, сабағымыз аяқталды. The lesson is over. Сабақ ұнаса тіркеліп, лайк басып, коммент жазып кетіңіздер. Bye bye, see you soon.